Жыл басынан бері мемлекет басшысы бірқатар алыс жақын шет мемлекеттерді түрлі деңгейдегі сапарлармен болып қайтты. Олардың арасында Италия, Қатар, Сингапур, Иордания, Монголия мен Франция секілді елдер де бар. Сапарлар қорытындысы бойынша көптеген құжаттарға қол қойылды, миллиардтаған доллар көлемінде келісім шарттар жасалды. Осы тақырып аясындағы әңгімені студиямызбен Брюссельден тікелей байланысқа шығып отырған сарапшымыз саясаттанушы Уәлихан Бахретдиновпен жалғастырсақ. Уәлихан мырза, бізді жақсы естіп көріп отырсыз ба? Жақсы, Уәлихан мырза, мына жоғарыда аталып өткен жобалар мен келісімдердің ең ірі дегендерін атап өте аласыз ба? Әрине, енді осы жобалардың барлығы еліміздің экономикасына, әл-ауқатына әсерін тигізеді деген ойдамын. Бұл ешқандай күмән жоқ фактілер. Оған қоса айта кететін жайт, мынау Францияға барар сапарында президенті Франция мен Қазақстанда жоғары оқу орындарын негізін қалау жайлы әріптестікке келісімге жетті. Оған қоса Олаф Шольц Германияның канцлері Қазақстанға сапары кезінде Қазақстан Германия мектебін ашуға, Қазақстан неміс мектебін жаңартуға келісімдер жалпыланған болатын. Осының бәрі барлығы тек қана біздің экономикамызға емес, жалпы Қазақстан халқына да, елдің әл-ауқатына да өзінің әсерін тигізетін жетістіктер. Барлық нәрселер әрине елдің жағдайына оң әсер тигізіп кетсеңіз. Жақсы, мына президент барған жерінде сол елдің іскер топтарымен кездесулер өткізіп, еліміздің экономикалық әлеуетін таныстырып, бірлескен жобаларға инвестиция тартуды көздеп отырады. Солардың нәтижелері қазір жемісін беріп жатыр. Қандай біріккен жобаларды атап өтуге болады? Жобалар өте көп. Мәселен, өткен жылда кешірім жылында өте адамдар көп. Өткен жылы Еуропа одақтың президенті Шарль Мишель Қазақстанға келгенде водород жайлы Қазақстанның батыс қазақстан облысында водород зауытын салу жайлы келісімдерге жеткізген 50 миллиард долларға қарай сомаға тең болатын үлкен инвестициялар. Жалпы қазір Қатар банкында Қазақстандағы жобаларда араласу, осының барлығы әрине елдің экономикасына шетелден орасан зор ақшаларды тартуға жол ашып жатыр. Сондықтан бұл сапарлар негізі бұл тек қана саяси жағынан ғана емес, экономикалық жағынан да, қаржы жағынан да өте әсерлі үлкен жобалар. Мына шетелдік ірі инвесторлар енді әрине еліміздің мұнай газ саласына қызығушылығы түсінікті, иә, бірақ дегенмен мына Қазақстанның алпауыт компанияларға әріптестік орнатуға ұсынатын тағы да көптеген салалар бар емес па? Мысалы Қасым Жомарт Тоқаев энергетика, жер қойнауын игеру, ауыл шаруашылығы мен фармацевтика сияқты салаларды да жұмыс жасауды ұсынып отырады емес пе? Иә, мәселен Франциядағы сапары кезінде фармацевтика бойынша 2 миллиард долларға жақын үлкен келісімшартқа қол қойылған болатын. Бұл еліміздегі дәрі дәрмектің шығаруына жол ашатын жобалардың бірі. Оған қоса мынау critical raw materials дейді, осы жақта қазір Еуропада өте маңызды тақырыптардың бірі. Аса сирек кездесетін материалдар Еуропалық одақтың директивасы бойынша 34 элемент, химиялық элемент осы тізімге енген болатын. Сол тізімдегі 33-ші Қазақстандағы бар элементтер, оның атап кеткенде вольфрам, литий сияқты сирек кездесетін минералдар, 19-ы Қазақстанда өнеркәсіп ретінде енді игеріліп жатыр. Енді қалғанында Қазақстанның жұмыс орындары ашып, қалғанында игеруге болатын үлкен нарық Қазақстанда. Сондықтан бұл жағынан да Қазақстан шетелдік инвесторларға, еуропалық инвесторларға өте қызықты. Негізі бұл үлкен минералдардың көзі болып табылатын нарық. Сол Қазақстан осы нарықтардың бір үлкен ұстаушысы болып саналады. Иә, енді экономикадан саясатқа ауыссақ, жалпы экономикалық қарым қатынастардан бөлек президент өз сапарларында әрине саяси уағдаластықтарға да қол жеткізіп келеді. Осы орайда қандай елдермен, ірі саяси ұйымдармен қандай келісімдерге келдік? Иә, мәселен осы Франциядағы соңғы сапары кезінде
саяси ынтымақтастыққа да жол ашқан болатын. Франция президенті Макрон да стратегиялық ынтымақтастық жайлы сөз еткен болатын. Негізі еуропалық елдермен Қазақстанның стратегиялық түрдегі ынтымақтастығы өте сирек кездесетін жайт. Және де осы келісімшарт, Франция деген Еуропаның ірі экономикаларының бірі, ірі саяси қатысушы. Сондықтан менің ойымша бұл үлкен жетістік. Оған қоса мынау Түркиямен де өте тығыз қарым қатынас орнатып жатырмыз. Әзербайжан республикасымен де енді ағалық ілімдік ынтымақтастығымыз зор. Ал соңғы бүкеттегі болған Түркия елдерінің ұйымы кеңесі аясында мәселен бірегейлікке шақыратын декларациялар қабылданған болатын. Осы хартия аясында мәселен түркі дүниесінің мәдени мұрасын сақтау жайлы үлкен үлкен келісім шарттарға қол жеткізген болатын. Және де айта кететін жайт, мынау барлығы айтып жатқан латын қарпі осы ортақ түркі елдеріне ортақ болатын латын қарпін жандандыру жайлы жұмыстар жүріп жатыр. Соңғы лингвистикалық конгресте дайындық өткен болатын. Менің ойымша осы соңғы кеңестің аясында да сөз етілген үлкен тақырыптардың бірі болған. Және де Қазақстан да қазір латын қарпіне өтуде. Бұл да осы түркі бауырларымызбен, түркі тілдес елдермен жаңа деңгейге шығуға бағытталған үлкен жетістіктердің бірі. Уәлихан мырза, есіңізде болса, осыдан бірер күн бұрын өзіңізбен өстіп тікелей байланыс арқылы эфир кезімізде сұхбаттасқан едік. Сол кезде сіз Дональд Трамптың жеңіске жететінін меңзеген едіңіз. Айтқаныңыз дәл келді. Енді Дональд Трамп Америка Құрама Штаттарының президенті болды. Сіздің ойыңызша, мына енді осыдан кейін Қазақстан мен ақш арасындағы ынтымақтастық, саяси экономикалық ынтымақтастық қалай дамиды? Менің ойымша қазіргі кезде әлі ерте дәл болжамдарды айтуға. Бірақ айта кететін жайт, мынау қазір Дональд Трамптың басты енді жобаларының бірі ол мұнайдың игерілуін, Америкадағы мұнайдың игерілуін үлкейту. Сондықтан осы саясат аясында менің ойымша мұнайдың бағасы мүмкін, бірақ жалпы Қазақстан үшін де бұл өте жақсы нәрсе. Біз көптеген жылдар бойы мұнайдан тыс кетіп, өнеркәсіпті дамытып, экономиканың диверсификациясына қол жеткізу жайлы айтып жатқан едік. Сондықтан менің ойымша экономикалық ынтымақтастық нығаяды. Америка Құрама Штаттары жаңа нарықтарды іздеуде. Орталық Азия осы нарықтардың бірі болып табылады, қарқынды дамып жатқан нарықтардың бірі. Сондықтан менің ойымша Америка Құрама Штаттарынан мұнай саласынан тыс басқа да салаларға, енді өнеркәсіптік салаларға ақша инвестициялар тартылуы әбден мүмкін. Ол бір. Екіншіден, саяси ынтымақтастық нығаяды. Мүмкін келешекте Американың президенті Қазақстанға Орталық Азия тұңғыш сапармен келетінін біледі. Жалпы болжамдар жақсы. Америка Қазақстанды да Орталық Азияны да жаңа қырынан ашуда. Соңғы сапарларда президенттің өткен жылы Нью-Йоркқа да Вашингтонға да сапары осы саясатты меңзеп жатыр, осы болжамдарды жасауға мүмкіндік ашып жатыр. Уәлихан мырза, біздің студиямызбен байланысқа шығып, өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды айтамыз. Рахмет сізге, аман болыңыз. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Рахмет.